Түркітілдес журналистер қорының президенті Назия Шоямерген қызының ұйымдастыруымен Қазақстан және басқа да елдердің журналистері үшін Түркияның Стамбул, Сакария және Болу қалаларына сапары өткізілді. Бұл жолғы пресс-турға біздің телеарнаның өкілдері де қатысып, бауырлас елдің тарихы, мәдениеті, туризмі және тыныс-тіршілігімен танысып қайтты. Түркітілдес журналистер қорының президенті Назия Шоямерген қызының сапарды ұйымдастыруымен Түркияға, соның ішінде Стамбул қаласына жол түсті. Жүз естігенше бір көрген артық деген. Стамбул Түркияның 15 миллионнан асатын халқы бар ең үлкен қаласы. Ол сауда, өнеркәсіп қана емес, негізгі мәдениет орталығы. Біз барған алғашқы нысан Сұлтан Ахмет немесе Көк мешіт болды. Бүгінде Түркияның символына айналған әлемнің сәулет өнеріндегі ұлы туындылардың бірі бұл мешіт ЮНЕСКО-ның мұралар қорына енгізілген. Көк мешіт 1616 жылы Византия королі өмір сүрген қамалдың орнына салынған. Құрылысы 7 жыл бойы жүргізілген екен. Әшекелеген тасының түсіне байланысты халық арасында көк мешіт аталып кеткен. Алып нысанның 260 терезесі бар. Осы терезелерден түскен күн сәулесімен мешіттің іші самаладай жарқырап тұрады. Алты мұнарасы алыстан мен мұндалайды. Ерекше элементтерінің бірі михраб. Мінәжат ететін бұл орын мәрмәрден соғылған екен. Михрабқа Меккеден әкелінген қара тас қойылған. Жалпы мұнда бір уақытта 35 мың адам дұға етеді. 17-ші ғасырда пайдалануға берілген мешіт қанша жылы өтсе де сынын бермей сол күйінде сақталған. Иностранцы ее называют «Голубой мечеть». Внутри керамик. Красивый, синий керамик. Из-за этого они также называют мечеть. Туристер ең көп баратын екінші тарихи ескерткіш Айя София мешіті. Азия мен Еуропаның тоғысқан жерінде орналасқан бұл нысан тарихқа бай. Рим императоры Константин I іргетасын қалаған ғибадатхана бірнеше рет өртелген. Кейін Юстиниан I христиандардың соборын қайта салғызады. 1453 жылы Осман империясы Константинополді жаулап алған соң София соборы мешітке айналған. Ғимаратқа 4 жыл мұнара салынып, 1431 жылға дейін 500 жыл мешіт ретінде жұмыс істеді. Кейін 4 жыл жабылып, 1935 жылы Мұстафа Кемал Ататүрік Түріктің шешімімен музейге айналады. 1985 жылы ЮНЕСКО-ның әлемдік мұра тізіміне енді. Тек 2020 жылы ғана оған мешіт мәртебесі қайтарылған екен. Түркия теңізге бай мемлекет. Солтүстігінде Қара теңіз бен Мәрмәр теңізі. Батысында Эгей теңізі, ал оңтүстігінде Жерорта теңізі жатыр. Мәрмәр теңізінің атауы ақ мәрмәр өндірілген аралға байланысты пайда болған. Бір ерекшелігі суы қатпайды. Бұл теңіз арқылы Қара теңізден Жерорта теңізіне өте маңызды су жолдары өтеді. Ал жағалауында Стамбул және Измир қалалары және көптеген курорттар орын тепкен. Тараклы Түркияның Сакария қаласында орналасқан ерекше қалашық. Оның басқа елді мекендерден өзгешелігі тарихында. 13-ші ғасырда түрік селжуктер осы жерді басып алғаннан кейін әсем табиғатына қызығып қоныстанып қалған екен. Шетелдік туристер Осман кезеңіне жататын сәулет өнерімен, тарихи құрылыстармен, қол өнерімен таныса алады. Жергілікті тұрғындар негізінен қасық және тарақ жасайды. Тараклы атауы да осыдан пайда болған екен. 9 жылдың торабында жатқан тарихқа бай елді мекен өте жақсы сақталған. Мұнда 100-ден астам нысан мәдени құндылық ретінде тіркелген. Тараклыдағы ең үлкен ғимарат 1517 жылы салынған Юнус Паша мешіті. Сакарияның қалың орманының арасында орналасқан, жасыл желекке малынған шағын ғана қалашықтың тағы бір ерекшелігі осындағы 700 жылдық тарихы бар платан ағашы. Тараклы елді мекені ЮНЕСКО әлемдік мұра тізіміне алынған. Сондай ақ 5 жыл бұрын Түркиядағы ең үздік елді мекен атағын жеңіп алған, оны тыныш қала деп те атап кеткен. Шын мәнінде алған әсеріміз өте ерекше. Түркия елі шынында да тарихи жәдігерлерге өте бай өлке екен. Мұндағы табиғаттың өзі адамға керемет әсер береді. Әр сол Түркияның әрбір бұрышын көріп, әрбір тарихи жәдігерлерді көріп, көп көңілге ой түйіп бара жатырмыз. Шын мәнісінде бүгін міне Сакария қаласына келіп, бұндағы Сапанжа көлін тамашалап, бұның тарихына қанығып жатырмыз. Оның үстінде міне тарихи үлкен таудың төбесіне шығып, үлкен бір әсерде болдық. Сондай ақ пресс-тур барысында Түркияның солтүстік батысындағы Болу қаласына да сапар ұйымдастырылды. Жалпы бұл саяхаттың негізгі мақсаты әсем елдің көрікті жерлерін аралап, тарихына қанығу, мәдениеті, туризм мен тыныс-тіршілігімен танысу, насихаттау. Айбану Байнақ, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.